Қайырлы күн, қадірлі көрермен. Бүгін біз адам өмірі қиылған Шенгелдегі оқиғаға қатысты әңгіме өрбітетін боламыз. Бүгін бізде қонақта қоғам қайраткері, журналист Керойхан Қыстаубаев. Қош келдіңіз. Бүгін Мадияр Ақжолтаевтың жетісі берілді. Шенгелдіде бір топ қазақ ұлтшылдары барып қайттыңыздар. Жалпы ел ішіндегі қазіргі жағдай қандай? Енді қазір енді өз уақыт емдейді ғой. Бір аптадай уақыт өтті ол болған оқиғаға. Тыныш халық. Бірақ жаңағы Агузаевтардың несін шешендерді жалғыз оларды емес, тағы да сол бірнеше үйді мынау полиция қорғап тұр. Облыстық әкімшілік, райондық, ауылдық әкімшіліктен, құқық қорғау органдарынан, сол жаңағы облыстығы да бар, райондығы да бар, учаскелігі де бар, бәрі қайта-қайта барып, сол жаңағы кісілермен жаңағы қайғы шегіп отқан, солармен әбден әңгіме жүргізіп, тіптен мына сырттан келген, Алматыдан келген адамдар болса, оларды қабылдамаңдар, жақсы қарсы алмаңдар, үшін олар келіп арандатады деген сияқты әңгіме жүргізгенде екен. Сол туралы айттық, біз енді ол жерде ешқандай, біз бір заңғы бұзушылыққа барайық деп, болмаса бір нәрсені арандатайын деп отырған жоқпыз. Біз болса, бұл енді өте қайғылы оқиға. Ол енді адам болғаннан кейін, өмір болғаннан кейін өліп жатқандар да, ауырып сырқаумен кетіп жатқандар да бар ғой. Бірақ мына жағдай өте бөлек. Бұл ұлттың намысына тиген жағдай болды. Жараланған Ерсайын Әмреевтің қалғалы екен. Қарсы жақ жалпы кешірім сұрады ма екен? Үлкендері келіп, алдынан өтіп дегендей, мына жаңа қаралы отбасыдан. Біз кеше барғанбыз біз Қапшағай ауруханасында жатыр екен ол жігіт. Барып, арнайы сол үшін бардық, жаңағы Мұхтар Тайжан екеуміз. Ол жігітті сөйлестік, қалай болғанының барлығын сұрадық. Ол жігіттің жағдайы жақсы. Бүгін больницадан шықты ол. Ол қалай болған? Анау жездесі енді ол екеу. Анау сол жездесі автоматтың алдында тұрған. Жақын жерден атылған ғой. Ол автоматтың оғы деген ол енді темір тесіп кететін нәрсе ғой. Вот. Сол жаңағы жездесінен не тиген оқ ары қарай шығып барып, енді ана экспертизада солай айтқан, шығып кеткен ары қарай деп. Сол ана жас балаға тиіп, жүрегіне дейін барған. Сол жүрегіне Құдайдың емдесі ғой енді. Жүрегіне жеткенде төмен қарай кетіп, екі қабырғасының артына барып былай көлденең тұрып қалған. Енді осылай тұрғаннан кейін бұны екі қабырға осылай тұрғаннан кейін бұны алу үшін енді мына қабырғаны не енді қабырғалардың несін қабырғаны не сындыру керек, не бір нәрсе қылу керек. Дұрысы соны алмай жүрген жақсы дейді. Шешен ұлтының келіп кешірім әлі сұраған жоқ. Ауыл адамдары және бұл жақтан біз мына ұлт патриоттары барлығымыз осы көңілімізге ауыр тиіп жүрген. Бірақ бүгін сол аста мына облыстық ішкі істер саясатының адамы болды. Сол кісінің айтуы бойынша олар шешен халқы сол кезде барып кешірім сұрайық деп сөйткен екен. Бұны бірақ сол биліктегілер тоқтатты. Себебі ана жерде енді күйінген халық сол жаңа кешірім сұрап барған кезде сол жаңа қырғын басталып кете ма деген қорқынышпен ғана тоқтаңдар деп айтқан екен. Күдіктілердің бірі Угазаевты босатты деген ақпарат тарады. Жалпы бұл қаншалықты рас екен? Ол рас екен ол. Екеудің біреуі босағаны рас екен. Бірақ енді мен білмеймін оның жаңағы не себептен босатқанын. Оны өздері де білмейді. Ол ішқайда кеткен жоқ, атқан адам жаңағы отыр. Анау әшейін қасында жүрген адам деп қояды. Жалпы ол халықтың өзі
сол ренішті биліктің осындай әділетсіз шешіміне. Жалпы президент бастап, мына шенеуніктердің армиясы қостап, бізде 130 ұлттан аса халық тұрады, тату тәтті, бейбіт өмір кешеміз дегенді жиі айтады. Алайда Маловодный оқиғасы, Шелек, Маятасты естен шығара алмаймыз. Бізде неге осы үнемі мемлекеттік құраушы ұлтпенен этникалық топ арасындағы кикілжің орын ала береді? Мемлекет мықты болу үшін сол мемлекеттік құраушы ұлт мықты болу керек. Сол келешегін, мемлекеттің келешегін сол ұлт анықтап отыру керек. Өзінің мысалы әділ сайлауы мен ол президенттен бастап соттарды мынау райондық, ауылдық әкімдердің сайлауға сайлауға болатын жердің барлығын халықтың өзі сайлау керек. Сонда ғана бұл мықты болады. 138 ұлт деген ол бір адамды бір ұлт деп қабылдағанда ғана шыққан нәрсе ғой бұл. Жақсы, 138 ұлт бар екен дейік, 140 ұлт бар екен дейік. Енді сол ұлттардың ішінде, 140 ұлттың ішінде біреуін қазақ деп санап отыр. Және осы қазақ халқы, қазақ ұлты. Сол былай әлеуметтік жағдайынан санайтын болсаң, ең соңындағы 140-шы ұлт болып отыр. Ұлтшыл азаматтардың талабы, ол басқа өзге ұлттарды бір өзімізден төмен қою емес мақсатымыз. Бұл өзі осы мемлекет құрушы ұлтты өзге ұлттарменен бірдей ету. Заң алдында да, әлеуметтік жағдайда да, барлық жағдайда. Сол жердегі шешен Агузаевтар 100 гектарға дейін жер бар дейді. Вот. Сосын жаңағы ауылда қазақ байқұстар мына Жигулиге қол жетпей жүр. А бұлар деген сол жерде бір емес бірнеше 7 машинаны төңкеріпті деп жазыпты мына газетте, мына Қапшағай деген газетте. Бір адамды 7 көлік деген енді мысалы ауылда тұрса, енді олар әрине шірген бай. Сондай бай мен кедейдің арасы осынша алшақтық болғаннан кейін бұл қашанда болатын нәрсе. Кетті басқаруға, билікке ұлтшыл азаматтар келу керек. Ұлтжанды азаматтар келу керек. Сонда ғана бұл мемлекетте жағдай әділ болады. Ал енді қазір қараңыз, отырғандардың барлығы аты қазақ, заты қазақ емес оны. Кім ойлап табады мынандай халық ассамблеясы дегенді? Е, мына конституцияда жазылған. Қазақстанның әрбір азаматы бір-ақ рет дауыс беруге, бір дауысқа ғана құқылы. Сонда қараңыз, ол енді депутаттарды сайлаған кезде жаңағы өзге ұлттың өкілдері де барып сайлайды депутат. Қай партияға дауыс беретінін барлығын сайлайды. Содан кейін олар тағы да келетті, ана ассамблея арқылы жаңағы ұсынылған депутаттарға дауыс береді. Бүкіл қандай ұлт бар, барлығы екі рет дауыс береді. Менен оның құқығы екі есе үлкен. Үкімет беріп қойды оларға осындай құқықты. Сол ассамблеяны елбасы Нұрсұлтан Назарбаевты өзі басқарады. Және де сол ассамблея елдегі бір бейбітшіліктің, шын мәніндегі татулықтың қазығы болуға тиіс. Иә. Ал осы шенгелдігіндегі жағдайға батысты ассамблеяның сәрекетін қалай бағалайсыз жалпы? Үнсіздігін сәрекеті деуге де келмес. Бұл жалғыз шенгелдік емес. Жалпы өткендегі жаңағы Маловодныйдағы жағдайда да, Шымкенттегі жаңағы Маятаста да, анау Шелектегі 2006 жылдан басталды, содан бергі жерде мен мына халық ассамблеясының жұмысын көрген жоқпын. Соған дейін де, содан дәл кейін де, дәл бүгінге дейін. Мысалы біз Шенгелдіге бардық. Олардан бір адам болмады. Олардың бар несі бітіретіні жаңағы жиылып алып, бар праздникте неде билеп, ойнап, сол жаңағы өлең айтып сөйтіп қана қайту. Ол ассамблеяны кез келген қарапайым адам солай түсінеді. Теледидардан қараса, бәрі билеп жатады өлең айтып. Әртүрлі өзінің несін киіп алған, ұлттық киімдерін киіп алған
rahat olardım ömrü. Sorulup жүргөн tek kana kazak. Vaqt bölüp suraklarımızga cevap bergenizge rahmet. Tek kana jakşılıkta жолгойк.